Экология және табиғи ресурстар министрі Батыс Қазақстан облысы тұрғындарымен кездесті. Министрлікке қарасты көптеген түйткілді мәселелер көтерілген кездесуде Ерлан Нысанбаев қала азаматтарының сауалдарына жауап берді. Толығырақ тілші тарқатып кетсін. Еліміздің бас табиғат қорғаушысы Ерлан Нысанбаев пен кездесуде өңірдің табиғатын қорғауға қатысты бір қатар мәселелер көтерілді. Оның ішінде орманшылардың жалақысының аздығы және ауыл шаруашылығы техникасының тозуы. Бұл өз кезегінде жасыл белдеудің көлемін арттырудағы жоспарлы жұмыстардың тежелуіне себеп болуы мүмкін. Біздің орман шаруашылығы соңғы жылда кішкене құлдырап қалып кетті. Оның негізгі себебі жаңағы оны өзіңіз де білесіз, ол жаңағы жалақы. Былтыр енді мамандардың бәріне жалақы көтерілгенмен механизаторға, бухгалтерге, тракторист водительдерге әлі көтерілмей жатыр. Трактористердің алатын 80 мың. Сосын жаңа техника. Әрбір лесхозда мысалы бір 10-15 трактор болу керек болса, қазір бізде бар болған тек 5-6 трактордан. Өздеріңіз білесіздер, президентіміз 5 жылға жаңа тапсырма берді, 2 миллиард ағаш егу керек деп. Бұрын мысалы 100 гектар егетін болса, қазір олар әрбір лесхоз мысалы 500 гектардан егеді. Оны енді жаңа 5-6 трактормен қай уақытта оны? Министрлік жалақыны 100% көтеру бойынша жүйелі шаралар қабылдау үшін орман өрт сөндіру станцияларының барлық қызметкерлеріне, оның ішінде уақытша қызметкерлерге қосымша ақы төлеу бойынша үкімет қаулысының жобасын әзірлеген және қаулы жобасы уәкілетті органдармен алдын ала келісілген тілге тиек етті. Процедурасы қиындау болды. Қазір біз осы бағанағы іште отыратын финансист, экономист солар ғана қалып атыр, мына даладағының бәрін қамтып отырмыз. Жақында осы уточнениеде сол қаулға сәйкес сол жерде көрсетілген сомма неғылады, қабылданады. Себебі бүгін бұл мәселе бойынша бізде үкімет жағынан жалпы қолдау бар. Бұдан соң көтерілген өзекті мәселе қатты қалдықтарды сұрыптау және қызмет көрсетудегі тариф құнына қатысты болды. Орал таза сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Рафқат Данагуловтың айтуынша, қатты қалдықтарды шығару, сұрыптау және жоюда тариф нақты бір жолға қойылмаған. Табыстан шығын көп. Осы орайда жұмысшы тартуда мәселе ауқымды. Нарықта арнайы бір тариф бекітілсе, салаға бизнес субъектілерінің қызығушылығы артар еді. Тариф мәселесі нарықтық экономикаға біздің саланы бергендіктен мен ойлаймын, қазір елді мекендерде, қалада стихиялық салықтар көп деп айтып жатыр. 5000-6000-ға дейін жыл сайын жаңағыдай пайда болады деп. Бұл жерде кішкене тариф мәселесін ескеріп, уақытында көтеріп, жиі көтеріп тұрса, мына бизнесқа кішкене қызығушылық болады деп ойлаймын. Қазір қызығушылық жоқ болғасын, ауылды мекендерде, райондарда айналысатын адамдар жоқ деп есептеуге болады. Себебі бизнес болғасын, оның қызығушылық болмайды. Біз осы қалдықтың астында көміліп қалып жатырмыз. 4,1 миллион тонна тек 23 жылы жиналды дейді. Соның бар жоғы 1 миллионы алып кетіліп, сұрыпталып, өңделеді деп статистика бойынша. Ал енді ол тек қана бағанағы ірі қала мен кіші қалаларда, аудандық орталықтың бәрінде емес. Ал енді бүгін қарасақ біздің ауылдық елді мекендерде сол баяғы мен бала кезімде әлі сол әлгі атарбаға болмаса мәшинеге тиеміз, ауылдың шетінде сай іздеп соны барып төгіп көлеміз. Сол себептен бірінші этап біз қазір жүйелі түрде осы ірі қала мен ірі қаланың өзінде қалған облыстық орталықтардың өзінде де бұл мәселе әлі толығымен шешілмеген. Бұдан бөлек кездесуде киік мәселесі мен облыстағы су көздерін қалыпқа келтіру сынды өзекті проблемалар көтерілді. Сөз соңында министр кездесуде көтерілген мәселелер ескеріліп, өңір экологиясын жақсартуға сеп болады деген үмітте екенін айтты. Жиындағы барлық ұсыныстар мен пікірлер бойынша хаттама жасалып, олардың орындалуын назарда ұстауға уәде берді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.